Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаевтың төрағалығымен өткен кезекті кеңесте ветеринария саласында атқарылған жұмыстар талқыланды. Қазіргі таңда облыс аумағында төрт түлік мал саны жылдан жылға артып келеді. Оған мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан қолдаудың шарапаты тиіп жатыр. Мәселен, биыл 2020 жылдың 1 қаңтарымен салыстырғанда мал басы 10%-ға көбейген. Шығынға қатысып айтқан әріптесім толықтырады. Кезекті жиында аймақ басшысы аудан әкімдеріне жүктеген тапсырмаларды сұрап, 8 айда атқарылған істері туралы есеп алды. Ветеринария басқармасы тарапынан малды зоотехникалық нормаларға сәйкес азықтандыру, күтіп ұстау, мал қораларын заласыздандыру туралы түсіндірме жұмыстары мал дәрігерлері тарапынан ұдайы жүргізілуде. Ветеринария станция мамандары аулаларды аралап, малды асырау және жиі кездесетін мал аурулары жайлы буклеттер таратуда, деді ветеринария басқармасының басшысы. Ауруға шалдыққан мал саны да былтырғы жылмен салыстырғанда едәуір азайғанын айтады. 2020 жылдың 8 айында 267 бас ірі қара, 1157 бас қой ешкі бір сөзге шалдықса, биылғы жылдың осы кезеңінде 255 бас ірі қара, 825 бас қой ешкі шалдығып, ірі қара 5%-ға, қой ешкі 40%-ға төмендеген. Бір сөзге шалдығып, санитарлық сойылып, қайта өңдеуге жіберілген малдардың иелеріне 2020 жылы 14 миллион 800 мың теңге, 21 жылы 11 миллион 800 мың теңге өтемақы төленіп берілді. Адамдар арасында бруцеллез ауруына шалдығу былтырғы 8 айда 82 адам болса, биылғы жылы 8 айда 52 адамды құрап 36%-ға азайған. Жамбыл облысына шет мемлекеттерден әкелінген асыл тұқымды малдар саны артып келеді. Жамбыл облысына 2020 жылы осы уақытқа дейін шет мемлекеттерден 1781 бас ауыл шаруашылық жануарлары импортталды. Оның ішінде 1162 бас асыл тұқымды мүйізді қара, 13 бас жылқы, 78 бас асыл тұқымды шошқа және 98 бас ұсақ малдар әкелінді. Ветеринариялық санитарлық талаптарға сәйкес әкелген жануарлар карантинге қойылып, тиісті ветеринарлық шаралар жүргізіліп, карантиндер алынды. Мемлекет басшысының 2021 жылғы 1 қыркүйекте жолдауында ветеринария саласын реформалау, орталық пен өңірлердің нақты міндеттерін айқындау, үрдістерді цифрландыру, мал дәрігер мамандарын дайындау, жалақыларын өсіру сынды маңызды тапсырмалар берілген белгілі. Осы орайда облыс әкімі ветеринария саласындағы кадр дайындау мәселесін инспекция жұмысын сынға алды. Білікті мамандар аз екенін атап өтті. Ветеринарлық салада кейінгі кезде мамандар дайындау нашар. Бірінші, екінші, олардың біліктілігін арттыру нашар. Оның қазір бәлік салада енді өзгерістер бар. Бәлік салада дамып жатыр қазір. Жаңадан технология, жаңадан жаңа құрал сайман, жабдықтар деген сияқты. Біз соларды да енді ескеруіміз керек, онсыз болмайды. Ветеринария саласында жүйелі жұмыстар жүруде, бірақ проблема жоқ емес бар. Алдағы уақытта ірі малдарды чиптеу, ұсақ малды 6 айға дейін сырғалау, бір мал дәрігеріне арналған жүктемені бекіту, кәсіпорындардың автокөліктер мен құрал саймандарын жаңарту және қаңғыбас иттер мен мысықтардың мәселесін шешу бойынша ұсыныстар әзірленіп, президент жолдауын орындау бойынша түзілген іс-шаралар жоспарына енгізілмек. Жанар Сырымқызы, Айгүл Пралиева, Ернар Сатыбалды, 77 News.